Қазақстанда көру қабілеті бұзылған балалар арасында алғаш рет шоу-дауыннан турнир өтті. Екі күнге созылған дода Алматы қаласының нөмірі 4-ші арнайы мектеп-интернатының қабырғасында болды. Оған Астана, Алматы, Ақтөбе, Қостанай, Ақтау және Өскемен қалаларынан келген 20 бала қатысты. Ол спортты маған сыйлаған бұл Марат деген шоу-даун президенті. Ол біздің мектепке келіп, бізге шоу-даун спортын көрсетіп, маған қатты ұнап қалды, соған қызығып ойнап кеттім. Шоу-даунмен күнде айналысам, күнде бір минимальный бір сағат кетеді, немесе оданнан көп уақыт кетеді. Шоу-даун еліміз үшін жаңа спорт түрі. Форматы үстел теннисіне келеді. Қазақстанда онымен ерекше жандар көптеп айналысады. Оның ерекшелігі ойын барысында спортшылар доптың дыбысын есту арқылы ұрады. Ол үшін көрермендердің тыныштықты сақтауы маңызды. Наша федерация существует. Федерацияның құрылғанына бір жыл толды. Алайда бұл спорт түрін елде дамытып жатқанымызға 5 жыл болды. Бұған дейін ересектер арасында бірнеше турнир өткізіп үлгердік, ал балалар арасындағы жарыс алғаш рет ұйымдастырылып отыр. Шоу-даунға қызығушылық танытқандар саны артып келеді.